Алматыда бұқаралық ақпарат құралдарының қызметкерлері марапатталды. Қазақстан жазушылар одағы төл мереке алдында тілшілер арасында байқау жариялаған. Оған республика бойынша 150-ден астам журналист қатысқан. Негізгі тақырып балалар болашағы. Соның ішінде үздік деп танылған бірегей жүлде ұлттық арнаның дубляж бөліміндегі әріптестерімізге бұйырды. Атап айтсақ, Қазақстан телерадио корпорациясының балалар мен жасөспірімдерге арналған мультфильмдері мен фильмдері жоғары деңгейде аударылып, дубляж жасағаны үшін Камал Смайлов атындағы сыйлыққа ие болды. В будущем, я думаю, что... Келешекте біздің конкурс сан жағынан артып қана емес, сапас жағынан да дамытын болады деген сенімдеміз. Талантты, ынталы мамандар көп. Журналистер одағатынан, бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлері күнмен шын жүректен құттықтаймын.